подписан акт о безоговорочной капитуляции германских вооруженных сил. Отечественная война, которую вел Совет... Германияның капитуляциясы хоқында қозанлар 8-ші майда қияш байға шешіті. Мұңаршы бірнеше күн рәттен олар яқшы хабар күтіп радиоларында сүндірмеген бұла. Әйінді түнгі бірді документқа құл құйылғаш, яңалық шындау қозанға келебіреші. Қаманы Юрий Левитан яңғыратқаш, жиңу бізді бір кімнің де шиге қолмай. Музыка, оркестр, да, бейрамей настоящий. Бүйік Отан соғышы ветераны Сәха Пилалов жиңу күнін яқшы қатырли. Сталинград, Курск дұғасындағы хәрби бәрлешілерді Арел шәһәрін азат етуде қатнашқаннан соң ол Қазанға көшірілген бола. Мұнда оларны Японияға кетерге әзірлейлер. Халық көбейі, очень даже бик көбейі. Особы военныйларында досрочно қатқанларына оларын встречали, так значит, этот. Рахмет әйткәндерді. Бұ күнні шәһәрдә ял иғлан ителе. Халық урамнарда зур бәйрәм ұйыштыра. Әлігі шыр фотоларынан көрінгенше, олар хәтті күз яшләрін дә тыя алмай. Шатланалар, бейлер, жырлылар. Шылық уақытта шәһәр үстіндә P2 ұшқышлары барлыққа келе. Олар жеңубіз турында иғланнар тарата. Үзәк урамнар бойынша цирк артистлары тізілішіп өтә. Бұл күннәрдә біздің шәһәрбездә Дуров циркі гастрольләрдә була. Ұзын, кең гәүдәле фил бөтен менә шул Бауман урамында халык төркеме арасында менә шулай йөзеп бара иде дип сөйләйләр. Татарстан милли музейында уникаль фотолар саклана. Мунысында Казан госпиталендә дә аланучыларның урамга чыгып бәйрәмгә кушылуы күренә. Бауман урамындагы тантаналы җыелыш сурәтләре дә күктән таратылган җиңү игъланнары да бар монда. Германияның капитуляция акты басылып чыккан Кызыл Татарстан газетасының төп нөсхәсе дә сакланган. Әлеге газеталар ул бәйрәм уңайыннан, тугыз җиңү бәйрәме уңайыннан инде безне төсле форматта кызыл төсләр өстенлек итеп чыга. Шәһәрдә бәйрәм митинглары да уза. 16-нчы завод каршына 10 меңләп кеше җыелуы мәгълүм. Крылья Советов стадионы янына 15 меңнән артык эшче җыела. Алар барсы да баш командующийга сәлам хаты юллый. Бу күпме тора? Рәхмәт. Шәһәрдә бу көнне туңдырма, киноға билетлар да бушлай таратыла. Кибет киштәләрендә беренче тапкыр тәмтомнар, конфетлар барлыққа келе башлай. Әлі кеше генә халық бұл турда қиялаған ғана болса, бүгін бұлардың шын барлығына әуірлі. Туғанлары, яқынлары өзлерінің фронттағы әтісіне, абыларына, апаларына хатлар жазғандар. Дәулет архивында тәржімеші шағыр Әхмет Исхаққа Ұлы Илшатның бәйрәм уңайынан жазылған хаты сақлана. Әтті, бүгін соғыш бітті. Қызылар жеңділер. Мен бүгін сағат 3-те ук ішік алдына шықтым. Мен сізге қылыш ясап жібердім. Мен сіз қайтырсыз деп ойлайым. Бұл хатларды 9 май күніне жазған. Мына Кремль ясалған, мында матур деп рәсімдер салют білен ясалған. Победа деп мына флаглар ясағандар балалар. Рузаль Шарипов, Данил Филатов, Вадим Илларионов, Игорь Романов, Лесян Саитова, Яңа ғасыр каналы.